Еңбек министрлігі еліміздегі мекемелерді жаппай тексеріп, мүмкіндігі шектеулі жандардың өмір сүруіне қолайсыз аймақтарды анықтады. Қара тізімді аймақтағы шағын қалалар емес, Астана бастап тұр. Елорда жеке компанияларды айтпағанда, мемлекеттік мекемелердің өзі мүгедектерге жүріп тұруына жағдай жасауға асығар емес. Министрлік кемтар азаматтарды елеп ескермеген ғимараттарға миллиондап айыппұл да салыпты. Бірақ нәтиже шамалы. Қазір заң бойынша жаңадан салынған кез келген ғимаратта мүмкіндігі шектеулі жандардың жүріп тұруына барлық жағдай жасалу керек. Егер нысанның арбаға таңылған азаматтарға арналған пандусы немесе жан арнан айырылғандар үшін арнайы баспалдақтары болмаса, әкімдік ол ғимаратты мүлдем қабылдамауы тиіс. Бірақ мұндай қатаң талапқа қарамастан құрылыс компаниялары тіпті мемлекеттік мекемелер жауапкершілікті сезінер емес. Сондықтан еңбек министрлігі заңды бұзғандарға шетінен айыппұл салуға кіріскен. Айыппұл мөлшері лауазымды адамдарға 50 айлық есептік көрсеткіш, шағын кәсіпкерлік субъектілеріне 120 айлық есептік көрсеткіш, орта кәсіпкерлік субъектілеріне 200, ірі кәсіпкерлік субъектілеріне 400-ге дейін баратын. Министрліктер еліміз бойынша жаппай тексеруде жүргізіп түсетіп 36 мың мекеменің мәселесін қараған. Қара тізімнің басында Астана тұр. Елордада әкімшілік ғимараттардың көбін ескерсек, арбаға таңылғандардың мемлекеттік нысандарға кіріп шығуы мың. Бірде-бір мекеме талапқа толық сай емес. Егер осындай жағдайда мінетін болсам, мен егер мынаған ұстағанның өзінде мен алдыңғы баланың мынаған келмейді. Жоқ дегенде екі кісінің көмегі керек бұл жерде. Құрбанәлі Есілдің сол жағалауындағы министрлер үйіне келген арбадағы жігіт елордадағы ең үлкен ғимараттың біріне сол күйде кіре алмай кетті. Пандусы бар деген аты ғана баспалдақпен көтерілу мүлдем ыңғайсыз. Мүгедектерге Астанадағы сауда орталықтары, дәріхана, көпқабатты тұрғын үй кешендері сынды адам көп жүретін жерлерде де жүріп тұру қиын. Дәріханалардың өзінде жол бойында көріп келдім машинамды. Көп жерлерде жаңа темірлер қоя салады, ол темірлерден біздің коляскамыз, арбамыздың размері, өлшемдері келмей жатады. Егер біреудің көмегінің өзінде біз мынаумен айдаймыз, осы екі ортаға ол темір қыстырылып қалады, мынаған келіп тіреледі. Ода ол кезде біз өзіміздің өзі жүре алмаймыз, біреудің көмегі болғанның өзінде сондай қиындықтар болып жатады. Елордадан бөлек Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Павлодар, Маңғыстауда да жағдай мәз емес. Сондықтан министрліктегілер әлеуметтік және көлік инфрақұрылымы жағынан мүгедектерге жағдай жасалған нысандардың тізімін енгізіп, қол жетімді орта деп аталатын карта жасапты. Кез келген адам қажетті аймақты таңдап, ондағы ғимараттардың қолайлығын қарай алады. Енді ғимараттардың алдына пандус салып қана қоймай, нысандардың көзі көрмейтін, құлағы естімейтін адамдардың да кіріп шығуына ыңғайлы болуы заңмен талап етілмек. Ал қазір еліміз бойынша мұндай талаптарға сай жалғыз мекеме бар екен. Ол Павлодар облысындағы ауылда орналасқан шағын мәдениет үйі. Жаудыр Оразхан, Роман Расулов, Бағлан Игіліков, КТК, Астанадан.